Хайрли киш, НТР канал узишен дауамитесіз, яңалықлар топшыруын қарисыз. Студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Йолған білішме сотқан, түбен камы табибы ришвет алудаға ипләне. Томшыдан күл жиыла, харбилерге ердем иту үшін түбен камылар миллион ярым сумоқша жиған. Шәхси сұраулар. И біз тұрында қойғыртайбыз, біз біне актив дома. Рамиль Мулин граждандарын қабыл етті. Қортайырға уақытлары йоқ. 2, 3, 4. Актив тұрмыш алып барушы әбилер деолау гимнастикасы білен шығырлене. Күркем ғайлелер. Фұрсат тапшыруының герои ветеран спортшы Ақиф Бұрхан ғайлесі. Инвалидлы группасы ясаған түбен камы табибы ришвет алудаға ипләне. Текшіру фаразлары бойынша хатын қыз 9 кішіге йолған білішме берген. Әлігі фактылар бойынша жинет іші қозғатылған. Тезден шәһәр судында бірінші тыңлаулар ұзашақ. Шекленілуші нинди схема бойынша ішлеген, оған нинди жаза ыйлай, хәбәршебіз білішті. Оқша бересің де медицина білішмесі оласың түбен камы табибы әлігі схема бойынша іш еткен. Текшіру фаразлары бойынша хатын қыз оқшаға инвалидлық статусын рослаушы документ рәсімлештірген. Ялған қағаз ясауда ердемшісі болышқан. Жинаят қылушы өзі социал медицина экспертизасы бюросы жетекшісі болып ішлеген. Текшіру фаразлары бойынша бюро жетекшісі болып ішлеген хатын-қыз ердемшісі оша инвалидлық группасы ясаған үшін ришвет алған. Медицина білішмелерін барлығы 60 кіші алған. Шуларының икісі гіні дұрыс болып шықты, дей Андрей Шептицкий. Полиция қызметкерлері ашықлағанша, бюро жетекшісі 3 миллион, оның ердемшісі 500 мың сум үзлештірген. Ришвечі табиблар бары тек 3-ші түркім инвалидлық рәсімлештірген. Оны олу жеңілірек деп білдіре Резиде Хайнецкая. Үшінші группы инвалидлар олар ішлі тұрған кішілер олар. Но шулық бақытта оларының қай бір жерлерді бекініқ ауырда оларға керек. Қай бақытта қиватлы дарулар. Ол даруларын оларының оларға ұқшалары ек. Шуңа көре бұл бақытта бесплатны берілі дарулар. Әгер де бесплатны реестрда болса ол дарулар, берілі бесплатны. Шулық бақытта, если көрсетілген болса, санаторды курортный лечениелар. Олар онда да бара алалар. Но үшінші группа в основном ішлі тұрған кіші ол. Ішлі ол любой жерде ішлі ала, ол просто ярзылған. Әлігі фактлар бойынша жинаят іші қозғатылған, барлық документлар шәһәр судына жіберілген. Әйтерге керек, қора есімлікке ришвет берушілер де іліккен. Альбина Вәлиева, Александр Халин, Булат Әбділманов, НТРН. Харбилерге хамаларының ғойлелеріне ердем иту үшін түбен камылар 1,5 миллион сумақша жиған. Хейрия хисабы октябр ойыннан тулланып барған. Бұл хақта шәһәр мэрі орын басары Марина Камилина хабар ете. Шаралар үлірше мобилизацияға ілеккен түбен камылар хамаларының ғойлелеріне болышу үшін қоралған. Банк реквизитлары dabro.nk.rf сайтында көрсетілген. Шулай харбилерге ердем итуінің башқа алымлары һәм гуманитар ердем жию пунктларының адреслары турында мәғлүмат бар. Трактор білен автобус бәрілішкен, юл транспорт халекетті сөбелек юлында тіркелен. Орба тағылған ауыл хужалығы техникасы білен пассажир транспорты өзара юл бөлішмеген. Шахетлер аварий нәтижесін видеоға түшірген. Белгілі бір вақытқа шәғарге елде тұрған юлда бүкі хасил болған. Ғынвар айында түбен камы юлларында 10 юл транспорт халекеті тіркелген. Нәтижеде 13 кіші түрлі дәрежедегі имгенулер олған. Аварийлерінің 8-і машина ертушілер ғайы білен келіп шыққан, 11 кіші зыян көрген. 2 юл транспорт халекеті жеулер иқтибарсызлығы орқасында тіркелген. Нәтижеде 2 түбен камылы имгенген. Мыннан тыш ғынвар айында балық болмаған болар қотнашында 1 юл халекеті де келіп шыққан. Арендаға алған тұрақны приватизацияле, ғауылда юл салу мәселесі һәм башқалар түбен камары Рамиль Мулин ұздырған халықны қабыл итуде. Шундай сұраулар яңғыры. Анда барлығы 5 кіші языла, жетекшілер һәр бір сұрауны жентіклеп тыңлайлар һәм өз жауапларын әйтелер. Толырақ алдағы минутларда. Участықларды бергенлер екшілер еді. Жол болмаңға кішілер 400 миллиардында. Мен төзетім де ше бітті. Владимир Федорович Нариман ауылынан келген. Ирод заманында ауыл шетіне юрт салған болған. Тек міне анда бара тұрған юл ғына юқ. Оңайлы шартларда ешер үшін Ирод үйіне таба 500 метр юл салырға керек. 500 метр оранны уақ таш біленгіне қоплар үшін де 12 миллион сом оқшай керек. Бізді андай мүмкінлік юқ, дей Рамиль Мулин.
Рамиль Муллин білдіруінше, юл салу шоқты шығымлы үш істеуіне иротны юрты башқалардан шитте орнашқан. Хакимиет өкелдер аңа бір кіші үшін гіні асфальт түшеу мүмкінлігі біз юғды білдірділер. Біздіңде администрацияға келгенек, өзбіздің сұрауларын бойынша, и біз тұрында қойғырта, біз міне актив дома. Капремонт тұрында сілеші бәкелдігінде, президизация тұрында. Қабыл итуге язылушылар арасында ветеранлар юртында яшаушылар да бар. Тамара Мишерюкова хаманың көршілері өзлері яшыған бөлмелеріне приватизацияларға тілейлер. Сіз яшаған юртның статусы социаль найымға кірен. Хакимият аны сізге өз уақытында сіз урамда қолмасын үшін берген. Хам уақытлыша тұрақны закон бойынша бірнешікті приватизацияләп болмайды хакимиятның хұқық бөлігі жетекшісі. Шулайық ветераннар юртында яшаушылар цикліндіру мәселесін көтеріп шықтылар. Йорт шоқты тоқшалған хаманда ремонт тәләп етілі. Рамиль Муллин білдіруінше, білгішілер бұл сұрауларына неше хал еті болашағы турында ойлайшақлар. Рушне Сибатова, Рафаэль Рақипов, НТР Яңалықлары. Сүйлер яңалықларығыз, ортақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз, оның номері 8917-9073-077. Дауаханага түгел спортзалға юребіз, үшінші буын университеті студентлары әне шундай девиз білен еші. Актив тұрмыш алып барушы әбилер дауалау гимнастикасы білен шығырләне. Халықлар дұслығы үртінда 10-ші ел сәлеметлік факультеті үшләп келе. Дәрісләрінің бірсінде біздің ижат түркімі де болып қайтты. 2, 3, 4, 5, 6, 7, отлично. Пенсияден соң тұрмыш башланағына үшінші буын университетінде білім алушылар мені өз мисалында дәлелі. Розия Хайрулина дәуалау гимнастикасына бірінші елғына ерме. Еші иліден ұсса да ол студент. Хотын қыз әйтуінші ғоди әме дойми харекетлер ясау көп проблемалардан орынырға ердем еті. Мұнда ерге үші біз түрлі занятияларына түрлі шәуіт кәрәбіз бұтылкалар біленді. Тояқлар біленді. Жетекшіміз Флюра Муниповна, рахмет оңа. Мені мұна бұл занятияларға шатланып еребіз, зор тілек білен еребіз. Керекле мұна бұл заниматься етулеріміз. Дәуала физкультурасы дәрісләрін Флюре Кармишин олып бара, тренер әлік спорт білен шығыланген медицина біліме де бар. Гимнастика ясау сәлеметлік үшін бік файдалы дей ол. Мұнда келелер, өкселер, ерек ортықынары, дәрген келелі, ояқларғы, спина орта, шулар келелерінде, істерлік селер келелер. Менің группада күші көп, бек шоқмен келгенлеріне, потому что мұнда келген күшілер, дұрыс айтылар, что аларға легче становится. Дәрісләр отнаға 2 тапқыр өте дүшембі, хамшершембі гимнастика білен 2 түркім шығыләне. Актив тұрмыш рәуші олып барға түлеушілер үшін холықлар дұслығы ерті ешіклері хәр уақыт ошық. Альбин Вәлиева, Рафаэль Рақипов, Әнтеренклары. Яңалықлардан соң форсат топшыруын қораға тәғдим етебіз. Яңа сезонда біз сізіні шәхәр һәм районда яшәүші көркем ғойлелер білен таныштырырбыз. Олардың еші өрәушілері елалары тұрында сүйлербіз. Мисал үшін форсатының бірінші герои Татарстанына түгіл Россия көлемінде тонылған спортшы Ақиф Бұрханов. Спорт ұстасы Қызыл Шапшақ ауылында яши. Хатыны Рейхан апа білен 2 ұл тәрбиелеп үстірәләр. Бүгін енді ұнықлары да өсіп бойға жеткен. Хүнәрі ғойләсі еші өрәушілері тұрында Бұрхановлар ғойләсі тапшыру қысаларында толырақ сілер. 40 ел бойы сіз Қызыл Шапшақ ауылы мектебінде физкультура фәнін оқыттығыз, емі? Міне, мұнда сіз ясаған калаш, фотокалаш деп әйтеміз енді. Мұнда балалар білен ішілеген мезгілер, сабан тұларда қотнашқан мезгілер. Көріп тұрам, міне, әлік спорт нәші өленген балалар бек көп болған, шылай бет? Әйе, міне, мұнда біздің турнер өткәрдерік. Мен мұнда ұнайызған, менің есімге Бұрғанов хоккей турнері. Мұнда біздің ауылда стадионда өткәрдік, ойынның май айында бек жылы, апрельде 25 градус жылы. Бұл күн стадионға апшықтық, екі кавер,
Туян Камадан, өзінің район мектебдері 12, Зей шәһәрінен, Ақсар ауылларынан 140 бала жиылды. Әгер сізге яңалық ұшаса, яйсе көрме қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, қамертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілтерендегі НТР Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнәшулар, кешлеріңіз қайырлы өтсін.